Selime Selime көрермендер, бүгін сіздермен Анаконда фильміне шоу жасаймыз. Кино бір еркектің қайықтың ішінде көзге көрінбейтін, бірақ та қорыққанда қарағанда алып бір хайуаннан қорқып, көмек сұрап, есіктерді өліп тұрып жамап жатқаннан басталады. Әйткенмен тіршіл кезде қайықтың астын босып кірмекші болады. Еркек амал жоқ, қайықтың ең шыңына шығып алады. Одан ешқалай құтыла алмайтындығын түсінген байғұс өзіне оқ қадайды. Келесі сценада Амазонканың басқа бөлігінде жоғалған жабайы Ширишама тайпасы жайлы деректі фильм түсірмек болған кемедегі экипажды көреміз. Кеме режиссер Терри Флорес, антрополог профессор Стивен Кейл, оператор Дэнни Рич, продюсер Денис Колберг пен оның жігіті және дауыс режиссері Гарри Диксон. Және де соңғысы жүргізуші Уоррен Вестриджден тұрады. Айтпақшы, капитан бар Матео сапарға шыға салысымен көп ұзамай жаңбыр астында тұрып қалған қайықтағы бір еркекті жолықтырады. Оған көмектесіп оны өздеріне мінгізіп алады. Кейінірек ол өзін жалан аулаушы Пол Сэрен деп таныстырады. Ол бұрын дін қызметкері болып, кейін мамандығымды аяқ астынан ауыстырдым деп өз жайлы баяндайды. Қазір мұнда ол зоологтар мен жылан коллекционерлері үшін жылан аулауға шықтым деп айтады. Сэрен оларға да не істеп жүрсіңдер деп сауал қояды. Олар тайпаны іздеуге шықтық дейді. Сэрен өмірімді сақтаған адамдарының алғысы ретінде тайпаны қоныстанған жерін көрсетемін деп ант береді. Осылайша Сэрінің айтқан жағына жол тартады. Кейінірек олар жыланға арналып салынған ескерткішті көріп қалады. Сэрін бұл жердегі адамдар жыланға құдай ретінде табынады. Бұл олардың тотемдерінің бірі деп түсіндіреді. Сэрін сол жерде бір аңыз айтпақшы болады, бірақ Стивен оған сенбей, бұл Маку тайпасының аңызы деп қарсылық білдіреді. Вестридж сол арада жылан тотем жайлы видеоны камера алдында түсірмекші болады. Әйткенмен Сэрен сөзін бұзып жүреді. Осы кезден бастап экипажының көбісі Сэренді жақтырмай қалады. Түнге таман Денис пен жігіті орманға жануарлар үнін естімекші болып шығады. Бірақ сөйтсе екеуі махаббатпен айналысып бір-бірінің өздерінің дауыстарын естігілері келген екен. Аяқ астынан оларды бір тіршілік иесі қуалай түседі. Қарудың атылған дауысы шығып басқаларды атып тұрады. Әйткенмен Сэренің қолындағы жануар да көріп оның не екендігін аңғарамыз. Жай ғана қабан. Осыдан кейін экипаж кемеден тысқары шығуға болмайды деген ескерту алады. Жүзбекші болғанда жіп байланып кеме қимылдай алмай қалады. Кейл арнайы киім киіп су астына жіпті алып тастау үшін түседі. Түсе салып еді оны жабайы ара шағып алады. Әйтеуір қиналып болсын өлі тірі белгісіз су бетіне шығады. Дэнни мен Гарри жүзіп барып кемеге шығарып алады, бірақ еркек дем алмай тұр. Капитан Маттео аузын ашып басқаларын үркітіп одан улы араны шығарады. Сэрен өзінің қабілетін көрсетіп мойнын тесіп оған трубка енгізіп ауа жұтуына мүмкіндік беріп аман алып қалады. Бірақ ол әлі оянбады. Кабинаға алып барып Флорес пен Денис оған қарай бастайды. Сэрен сол арада кемені жүргізу үшін не істеу керектігін айта бастайды. Картаға келіп жүретін жолдарын көрсетеді. Флорес түсінбей омен сөзге келіп қалады. Осы жол арқылы Кейлға медициналық көмек көрсете алатын емханаға тез жете аламыз деп көндіреді. Көп ұзамай көз алдымызға кеме алдында тұрып қалған ағаштан жасалған баррикаданы көреміз. Сэрен мен бұл жайлы білмеймін, есесіне жарып тастай аламын деп дорбасынан динамиттерді шығарады. Флорес тағы да оған наразылығын білдіреді. Оны жарсақ бәлкім экологиялық балансты бұзармыз. Баррикада онда жәймен жай тұрған жоқ деп қарсыласады. Сэрен оған ақылды болсаң жолымызды екі күнге азайтатын тағы жол тауып берші деп ой тастайды. Шешім экипажға беріледі. Ойланып ақырында барлығы Сэренның ойымен келіседі. Дереу Гарри Сэренға жарғышпен көмектесіп баррикаданы тез арада жарып тастайды. Бірақ жарылған кезде жан жаққа бөлшектер ұшады. Ең қорқыныштысы олармен бірге кемеге толған кішкентай жыландар да ұшып келеді. Вестридж Сэренға сен онда жылан болатын білдің ғой деп кінәлай бастайды. Сэрен мен түк білмедім деп күлімсіреп кетеді. Біраз жол кешкен экипажда 1000 километрге жететін бензин ғана қалды. Кейінірек Сэрен жағада ескі қайықты көріп Матеоға тоқта деп инструкция береді. Флорес тағы да не істемекші деп еді. Сэрен онда бізге қажет бензин болуы мүмкін деп айтады. Матеоны өзімен алып кетеді. Дэнни де олармен бірге камера алып шығады. Сөйтсе бұл киноның басында өзін өзі өлтірген браконьер еркектің қайығы болып шығады. Қайықтың ішінде газеттен Матео браконьер еркек пен Сэрен үшеуі үлкен жылан ұстап алған суреттерін көріп қаламыз. Бірақ Сэрен суретті Дэнни келмей тұрып алып қояды. Көпке ұзамай Сэрен мен Дэнни қайықтағы қорапты алып экипажға келеді. Бірақ сол арада Матео қайықтан құлап үлкен қорқынышты анаконданың қолына түсіп жылан оны орап өмірінен айырады.
Дэнни Матеоны іздеп қайта оралып еді, үн жоқ. Тек қана оның фонары қалыпты. Дэнни не болғанын түсінбей қайта оралып еді. Сэрон бет бермей, оны бәлкім анаконда жеп қойған болар деп айтады. Сондай-ақ, өзін құрбанын қалай өлтіретіндігін, артынша тірідей анакондан ұстасақ көп ақша аламыз деп арман етеді. Флорес осында азанға дейін тұра-тұрайық. Бәлкім Матео тірі болар деп ой тастайды. Таң атысымен Матео оралмағандықтан экипаж жолын жалғастырады. Ал рульге Вестридж тұрып алады. Сәлден соң Сэрон талдағы маймылды атып түсіреді. Ол оны анаконданы ұстауға керек деп шешеді. Гарри осы арада ойын өзгертіп, тайпаны табу қиындап кеткендіктен, назарымыздан анакондаға ауыстырған жөн. Ол жайлы керемет деректі фильм шығады деп идея тастайды. Дэнни жынданып, бір жерлеріне қыспасаңдар, екеуінде де кемеден лақтырып жіберемін деп қорқытады. Айта салып еді, Сэрон қаруын алып, оқ атып қорқытып қояды. Кеш болып еді, анаконда кемеге шабуылдайды. Сол жерде Денис суға түсіп кетеді. Қызын құтқармақ болған Гарриді анаконда қарамауына алады. Жігітті сүйектері сынғанша қатты қысып тастайды. Флорес қару алып, анакондан атпақшы болады. Бірақ Сэрон қаруын алып қояды. Еркектің мақсаты жыланды тірідей ұстап алу. Жылан Гарриді өзімен суға алып кетіп қалады. Кейінірек Флорес Сэронның назарын аудару үшін оған ғашық болғандай жабыса бастайды. Сэрон сезімге берілген сәтте Дени ішке кіріп шабуылдайын деп жатқанда Сэрон қаруын алып үлгереді. Есесен терезенің артында тұрған Вестридж еркектің басынан ұрып талдырып тастайды. Оны байлап Флорес оған браконьердің қайығынан табылған газет бөлшегін көрсетеді. Флорестің Сэронның бастапқыдан берген мақсаты тек жыланды аулау болғандығына көзі жетеді. Арғы жақта Вестридж Дэниге кемені қалай айдау керектігін үйретіп жатады. Өкінішке орай кеме сарқырамаға жақын жерде бір нәрсеге келіп тіреледі. Амал жоқ, Флорес, Вестридж пен Дэни кемеден түсіп шипті босатулар керек. Сол арада Денис жігітінің өлімі үшін кек алмақ болып пышақпен Сэронға келеді. Тәжірибесіз қызды еркек сәтті қолданып аяғының ортасына буындырып өлтіреді. Судағы екеуіне білдіртпей Денисін кемеден құлатып жібереді. Кенеттен Дени анакондан келе жатқанын көріп басқаларға тезірек кемеге мінуін сұрайды. Бірақ Вестридж үлгере алмай сарқыраманың жартастарының біріне мініп алады. Сэрон да бос жатпай Денисін пышағын алып өзін жылдам босатып алып Дени мен Флорес пен анакондан өлдіруге жол бергісі келмей шайқасқа түседі. Дэннидің аяғына пышақ салып үлгереді. Ал арғы жақта Вестридж жартастан секірмекші болғанда талға оралған анаконда оны орап алады. Еркекті өлтіру процесінде жылан оралған тал дәл кемеге келіп құлайды. Кемедегі үшеуі де суға құлап кетеді. Вестридж ақыры өледі. Жылан оны өзімен алып кетеді. Ал артынша ұйқыдан Кейлді оянады. Дэнни мен Флорес кемеге шықпақшы болған сәтте жылан жігітті орап алады. Флорес ақыры қаруды алып жыланның басына оқ атады. Жыланды өлтіргенде қапа болған Сэрон екеуінің көзін жоймақшы болғанда артынан Кейл келіп транквилизатор қадайды. Ал Дэнни бетінен жақсы соққы беріп суға сүріп жібереді. Флорес пен Дэнни Кейлге бөлмесіне оралуына көмектеседі. Өкінішке орай Кейл тағы да талып қалады. Кейінірек олар қирап қалған үйге жақындайды. Ішіне бензин табамыз деп кіруге мәжбүр болады. Иә, шынымен де бензинге тола екен. Бірақ арғы жақта тығылып тұрған Сэронды да байқап қаламыз. Өле қоймаған еркек қыз бен жігіттің артынан келіп шабуылдап талдырып тастайды. Артынша байлап қояды. Оянғандарында екеуіне бір жануардың қанын құйып жыланды шақырмақшы болады. Көп ұзамай планы іске асып жылан келіп екеуін қармауына алады. Сол арада Сэрон түсіп оны тұзаққа түсіреді. Бірақ бұл көмектеспейді. Джиптен босатылып Сэронға шабуылдап оны жұтып алады. Қыз бен жігіт өздерін босатып алады. Ал кейінірек жылан Сэронды қайта құсып әлгі екеуінің артына түседі. Дэнни жыланның құйрығына балға шотын ұрып жерге қадап тастайды. Ал Флорестен жоғары шығатын түтін мұржасын ашуын сұрайды. Өзі болса ол жерді жарып тастамақшы болады. Қыз зорға дегенде жоғарыға шығып алады. Әйткенмен секіруге қорқақтайды. Жарылыс болғанда амал жоқ, секіреді. Жанған жылан екеуі суға түседі. Анаконда өлгендей болып суға батады. Дэнни де тірі қалыпты. Бірақ өле қоймайтын жылан тағы да шабуылдайды. Қаны қарайған Дэнни хайуанның басына балға шотын ұрып басын тесіп ақыра зорға дегенде өлтіреді. Кабинаға оралып Кейл оянып Флоресті құшақтап алады. Одан кейін үшеуі ақыр жоғалған Шеришайма тайпасына келіп жетеді. Дэнни болса асығыстап бәрін камераға түсіруге жүгіреді.